Армысың қазақ елі. Исламды қазақ даласына ендіру үшін талай айла тәсілдер қолданылуда. Сондай тәсілдердің бірі қазақтың терминдерін пайдаланып, арабтың мәні де, мағынасы да мүлдем сәйкес келмейтін сөздердің орнына қолданылуы. Мысалға, мына Құран деп аталып кеткен мына кітаптың Құран деген атауы арабшадағы өзінің арабшадағы нағыз атауына мүлде сәйкес келмейді. Дәлелдейік. Барлықтарыңыз назарларыңызды арабша жағындағы жазуға аударыңыздар. Арабтарда жалпы бір әріп үш түрлі болып жазылады. Сөздің басында басқаша, ортасында басқаша, аяғында басқаша. Интернеттен қараңыздар. Айн, ғайн деген әріп, ғы дыбысын беретін әріп, мынаның ортасында тұр. Орташада жазылып тұр. Мына арабша жағындағы сөздің ішінде. Демек, мына кітаптың атауының ішінде ғы дыбысы бар. Ал Құран деген сөздің ішінде ғы деген әріп кездесе ме? Кездеспейді. Құран деген сөздің ішінде ғы деген дыбыс әріп жоқ. Сонда ол қандай сөз болып тұр? Ары қарай көзімізді нақтылап жеткіздіру үшін қандай сөз екеніне Абайдың өлеңдеріне назар аударайық. Абайдың Абыралы деген досы болған. Абай 7-8 жасында медреседе оқып жүргенде Абыралыға жаңа кітапты апарып көрсетеді, оқышы мынаны деп. Әрине Абыралы оқи алмайды. Сонда Абыралыға мынандай өлең шығарады. Мен жасымнан көп көрдім мүминдер мен кәпірді, Абыралыдай көрмедім салаят білмес бақырды. Оқытып едім қирағатты, оқи алмай шатылды. Жолдастар, мына кітаптың аты Құран емес екен. Бұл кітаптың аты қирағат екен. Құран деген қазақтың қасиетті сөзі. Құран ол қайтыс болған адамның басына барғанда, моласына зиярат етіп барғанда айтылатын ұлағатты сөз тіркестері. Мәйітті ортаға қойып, әруақты құрметтеп сапқа тұрғанда айтылатын сөз тіркестері. Құдаймен тіл қатыстыру үшін сұрау, жалыну, өтіну, жалбарыну секілді сөздерден ұлағатты сөз тіркестерін шығарып әруақты тіктеуге көмектестіретін қазақша сөз тіркестері. Құранды орап оқыса, нар ұқ. Нар деп қазақ қандай адамды айтқан? Арлы, намысты, тепті, мысы бар адам ұқ деп тұр. Жетісінде әруақты құрметтеп барып айтамыз. Сонда Құдаймен тіл қатыстыру үшін, әруақты тіктеу үшін айтылған сөздер. Мені ұқ соны. Жетісінде де, 40-ында да, жылында да 3 жыл қатарынан шек бергенде де әруақты құрметтеп, тіктелуіне көмектесу, Құдаймен тіл қатыстыру үшін айтылатын қазақша сөз тіркестері. Мені Құран. Қазақтың қасиетті сөзі. Генімізде бар сөз. Осы сөзді пайдаланып, қасиетті сөзді пайдаланып, мынау қасірет әкелетін кітапқа қойды да қойды. Міне соғыстың түрі. Тәуба сүресінің 29 аятында айтады. Исламды хақ деп танымағандарынша, өз қолдарымен сүмірейіп келіп, салық төлемегендерінше соғысты тоқтатпаңдар дейді. Міне, адамдар сүмірейіп барып қажылыққа барып, немесе сүмірейіп жамағатпенен жиналып масжидтен шықпайды. Исламды хақ деп танып алып, не деген ақша бизнес, сондай система жасалу үшін құралған кітап мынау. Неге мен қасиетсіз деп тұрмын? Бірнеше көп адам шошитын аяттарын айтпай ақ қояйын, біреуін айтайыншы. Бақара сүресіндегі кәпірді көрген жерінде өлтір. Қазақ қасиетті ме? Немесе Кахф 86 күнді батпаққа батады. Дегрес Нил Тайсон айтты, астрофизик. Ғылымдамаған сайын мына кітап тарылып бара жатыр деп. Дұрыс айтады. Сонда имамдар неге осы уақытқа шейін ақиқатты айтпай жүрсіздер? Голошопинде, Сталинде келіп бір қазақтың маңдайына шерткен жоқ. Бірақ арада адамдар болды.
Сіздер мына қазақтарды исламды қақ деп тану жолындағы соғыста сондай жүрген адамдарға ұқсайсыздар. Дүниеде ең жаманы тірі жүргеннің мәні, мағынасы қалмаған, бірақ өле де алмайтындығында дейді. Исламның мәні, мағынасы қалмады. Ислам жайлаған жерде тек қана қасірет. Бәріміз білеміз. Әсіресе имамдар, сіздер жақсы білесіздер. Бірақ санасы уланып, ас-салаятты жамағатпен оқиды екенмін, 27 есе көп болады дегенге сенген адамның ақшасына қызығып қимай жүрсіздер. Немесе жұбаны мүбәрәк басқа күннен қасиетті деп. Барлық күн қасиетті, барлық сағат, әр минут, секунд қасиетті. Басқа күнде онша емес, жұма күнде керемет дегенге сеніп, санасы уланып, ас-салаятын сол жамағатпен бірге оқитындар ақшасынан айырылғыларыңыз келмей жүр. Бәрібір ақиқат ашылады. Ұрпақтарыңыз жұрттың бетіне қарай алмай жүрмесін. Қазақ бауырым, сөзді қорғау, шекараны қорғағандай маңызды. Барлықтарыңыз жаназа Құранын 7-сінде, 40-ында айтылатын сөздерді жазып алыңыздар. Мына кітапта бар. Әрі қазақ азаматы, әрі қазақ жігіті біліңіздер. Ақиқат кітабы 2006 жылы Алматы баспасынан шыққан. Авторы Тоқтар Асқарбайұлы Бейсенбинов. Нөмірін айтам, осы кітапта алды. 8705 185 2261. Қазақ азаматы, қазақ жігіті. Барлықтарыңызды алып, жаттап алыңыздар. Құдай қазақша түсінеді. Әруақ өз дәрежесінде тіктелсін десек, қазақша сөз тіркестерінен жасалынған Құранды оқуымыз керек. Әр сөзді шекара қорғағандай қорғайық. Қазақ ақиқатынан бір мысқылды бөгдеге берсек, ой санамыз 10 мысқылға, мәдениетіміз 100 мысқылға, дүние танымымыз 1000 мысқылға кемейді. Қазақ бауырым, сөзді қорғай білейік. Сіздермен